Assalamu alaikum, kurmetti körermen. Biz bugün Balkaş ауданына қарасты Жиделі ауылына келдік. Бұл ауылдың тыныс-тіршілігін бірге көрейік, бізбен бірге болыңыздар. Ауылының іргесінде Іле өзенінің бір сағасы ағып жатыр. Қыстың күні ауыл балаларын осы жерден іздеп табуға болады екен. Барлығы келіп, осы жерде шаңғы теуіп, сырғанағын теуіп, асыр салып ойнайды. Қазір тілдесіп көрейік. Ассалаумалейкум. Қалдарыңыз қалай? Денсаулықтарыңыз қалай? Ауыл балаларының үстіп күнде келіп ойнап жүретін жері ме? Жоқ әлде мына жерде қазір арнайы бір сабақ өтіп отыр ма? Я ойын жүргізіп жатыр, эстафета өтіп жатыр. А, эстафета? Танки мен эстафета жүргізіп жатыр. Жарыс? Жарыс. О, әні кетті. Балалар жалпы күнделікті жүргізіп отырады осындай жаттығулар. Айына ауданда шаралар өтіп тұрады осындай жаттығу. Оған ақша жерде дайындалып, балаларды апарамыз дайындап дайындап. Күнделікті. Күнде дайындық па, жоқ әлде аптасына бір екі рет қана ма? Аптасына екі үш реттен болып тұрады. Мынау сіздер балалар күндеге ойнап тұрады өзара. Мен өзім 5 жыл болған осы мектепте тұрдым. 5 жылдан бері алдынан жалғасып жатқан. Сіз мектепте мұғалімсіз ба сонда? Иә, педагог ұйымдастырушы болам. Өзім дене шынықтыруда сабақ беремін да. Өте жақсы. Осы балалардың ішінде келешекте мынау мәнерлеп сырғанаудан шебер боламын деген бір болады ғой балалар. Сондайлар бар ма? Бар, әрине бар. Қазір біреуінен сұрап көрейік. Сұраңыз. Өзің сырғанауда ептеген келе ғойш. Қалың қалай? Жақсы. Денсаулығың қалай? Атың кім? Ришат. Ришат. Айбат сырғанайды екенсің. Көп болды ма сырғанау? Мына конькиді үйренгенің ба? 3 жылдай оқып. 3 жылдай? Жарыстарға бардың ба? Иә, бардым. Жүлделі орын бар ма? Жоқ па? Қаншасыншы орын алдың? Қайда, аудан бойынша ма, жоқ облыс бойынша? Аудан бойынша. Облысқа шығу. Мен шығамыз. Мына киім, аяқ киім сырғанайтын конькі жеткілікті ма өздеріне? Жеткілікті, иә. Кейбір балалар өздері конькілерін өздері сырғанайды. Ауылдың балалары күнде келіп осы жерге сырғанақ тебесіңдер ма сендер? Иә. Жоқ, анда мында келесіңдер ма? Кейбіреу анда санда, кейбіреу көп келеді. Енді сен көбірек келесің ғой мында. Иә. Өйткені сенің жарысың бар. Жақсы ал, рахмет саған. Ал сырғанай бер.
Міне, осындай өзені бар, суы бар жерлерде ауыл балалары нәресәре болып, сырғанақ теуіп ойнайтыны бар. Енді біз ары қарай ауылдар алайық. Жалпы әр ауылдың өзіндік бір тіршілігі бар. Біреулер малмен айналысады, біреу егін шаруашылығымен айналысады. Мысалы, көлдің жағасында тұрса, балық шаруашылығымен айналысып жатады. Бүгінде біз келдік мына ауылға. Бұл ауылда 14 дүкен бар екен. Соның бірі үлкенірегі Махамбет деген дүкен екен. Ішіне кіріп, сатушысымен танысайық. Ішінде не бар екен, соны да көрейік. Сәлем әтсіздер ма? Қалдарыңыз қалай? Жақсы, амышылық. Денсаулықтарыңыз қалай? Сауды жасай беріңіздер. Ала беріңіздер. Қалай саудаларыңыз? Бұйыртқаны болды жақтар. Бұйыртқаны? Көп болды ма мына саудамен айналысып отқан мына үлкенірек екен? Біраз уақыт болған сияқты мына... Жылдай болып қалды ау. Осы саудамен айналысып жүргеніңізге. Ой, бұл біраз уақыт болды. Бұрын мұғалім болып істедім. Математикада сабақ бердім. Кейін бастауыш класста сабақ бердім. Абыройлы еңбек еттік. Кейіне сапқос тарады. Сапқос тарағаннан кейін бір айлыққа қарап отырамыз ба деп жолдасым Абиев Қараменде екеуміз келісе келе балалардың бәрі студент соларды жеткізу керек. Сол үшін ойластырып енді көкөніс жағын не қарайық, мал ұстайық деп қожалыққа жер алдық, қожалықтың жерін берді. Содан картошка ектік, қияр, помидор, қауын, қарбыз бәрін ектік енді. Сәбізге дейін екеміз. Соның бәрін саттыңыз? Соның бәрін сатты. Ең бірінші еткен жылы 160 мешек картошка алдық. О, біраз алыпсыздар ғой. Соны саттық та. Сол момент, сол әйтеу өзі қиыласып кетті. Үлкеннен қамаз мен орыстар келді де бірден картошкамызды алып кетті. Одан жағы сәбіздерімізді, помидорларымызды алды. Сонымен алмаларымызды болған, оларды саттық. Содан ақша түсті біраз. Содан үйде сауда жасауды бастадық ол кезде әлі мынандай не жоқ. Үлкен баламыз институт бітіріп келгеннен кейін сол бала қолына алды. Сонымен ол бала да кәсіпкер. Ауылда кәсіпкер қалыпты. Сол бензинмен, соляркамен, автобуспен қамтамасыз етіп отыр. Алматының бағаларымен салыстырсаңыздар да, өздеріңіз барып көрерсіздер, бағалары төмен, халықтың жағдайына байланысты. Енді мынау жанарбай бекеті мына жерге енді ашуға тура келетін сияқты, өйткені мына облыс орталығынан біраз жер екен, 600 шақырымдай. Ол жаққа барғанша осы жерден тиімді деп ашқандарыңыз өте жақсы болған екен. Одан дүкен ашылды. Дүкен одан ерте ашылды. Дүкеннің арқасында жанармай бекетін аштық. Енді халыққа қызмет көрсетіп жатсыздар. Басқа да қызметтеріңіз бар ма тағы да? Бар. Тойхана ашты одан кейін. Сол халық біраз рахметтерін айтты. Мынау жақсы болды. Палаткеде ыдыс-аяқ жинап жүруші едік. Мынау өте керемет болды деп ризашылықтарын айтып жатыр. Ауылда төмен отбасылар бар. Ол кісілерге де сондай көмектерімді беріп тұрамын. Киім кешекпен, оқу құралдармен қамтамасыз етемін. Одан мектепте де жаңағындай балаларға сондай төмен отбасының балаларына киім кешек бөліну керек болды, оқу құралдармен қамтамасыз ету керек болды. Онда да сол 20 баланың көлемінде көмегімізді беріп тұрдық. Өте жақсы сауапты іс атқарып жатыр екенсіз аға.
Енді Құдайдан қайтсын, әрбір істеген сізге береке берсін. Сондай жағдай 70-ден асқанша халыққа қызмет көрсетіп жатыр дейсіз. Жақсы. Рахмет ал. Рахмет сізге. Мына жерде барлығы бар. Ауылдың барлығын жағдайын жасап отыр кездер. Сау болып тұрыңыз. Аман болыңыз. Аха. Біз ары қарай ауылды аралап көрейік. Міне, кішкентай шағын ғана үйдегі бөлмеден бастап, қазір үлкен осындай дүкенге айналдырып отырып, мына жерде азық-түліктен бастап, киім-кешекке дейін бар, тіпті техниканың заттарына дейін сатылады екен. Жүздей түтін, мың жарымдай тұрғыны бар Жиделі ауылының негізге тіршілік көзі мал шаруашылығы екен. Мына жерде кісілер тұрған, барып сөйлесіп көрейік, не істеп жатыр. Күнде суыды. Ассалаумағалейкум аға. Қалыңыз қалай аға. Не істеп жатырсыздар? Мына балаларға кішкене шағын бір не мағлұмат атты қалай үйрететінін, жылқыны қалай ұстайтын, жылқыны ата тегін соны айтып бүгін. Ауылдың балалары білмей ме екен? Енді бұлар жас кейінгі жастар ғой бұлар. Бұлар сотқыны біледі ғой. Бұлар сотқымен жүрген балалар енді қазір атты жаңа-жаңа осы үйреніп келе жатыр атқа мініп балалар. Соған кішкене аздап балаларға бір түсінік берейін деп тұрғаным ғой. Ерте беріңіз. Баласы негізі адамға тектес нәрсе ғой бұл. Мына кезінде осы жерімізді, елімізді қорғаған мына Қарасай, Қабанбай, Бөгенбай сияқты батырлық осы аттың арқасында қорғаған жерімізді. Мен соған шағын бір балаларға мына ер тоқым туралы айтайын, атты мына асауды қалай ұстайтынын соны көрсетейін дегенім ғой. Ау, асау ма? Бұл енді асаудан үйретілген, жаңа шала үйретілген бал еді. Иә. Сондықтан енді балаларға енді өздері еттеп үйренсін ба, келісіп ұстай аласыңдар ма? Өзіңіз ерттей беріңіз. Ал енді мынау енді бірінші іштік дейді мынау, білдің ба? Атты үстіне таңдап бай. Ой. Алып бер бала. Ей. Тұр. Қой. Мынау енді асаудан үйретілген мал, шала үйретілген. Қанша? Бір екі рет мінілді ма? Екі рет мінілген мал мінекей. Әкел, аламын ер тоқымды алып келейін. Кезінде бабаларымыз атты құлағында ойнаған ғой. Осы мына жастар кейінгі кішкене атқа емес темірге өсіп болып кетті ғой. Мынау ішкіт дейді астындағысы, мынау тоқым дейді балалар, мынау ер тоқым мінекей. Көрдіңдер ма? Енді құйысқанын әкел. Біледі екен ғой, құйысқан не екенін біліп тұр ғой. Құйысқан деген мынау бала атты артына ер тоқымдар жасай алмайтын. Ана тартпан әкел, бір тартпан. Ананы. Өзіңіздің балаларыңыз ба? А, осы мынау балалар ағайындар бүтін емес бәрі де. Иә, менің мынау бауырларым ғой, барыс паштен бір. Балалар ғой. Мынау қостатпа дейді балалар. Көрдіңдер ма? Мына қостатпа дейді балалар. Бұл қостатпа да салатын себебі мына бір тартпаға сенімсіз болса, аяқ астынан біреу үзілсе, мына екі тартпа ұстап қалады. Шабайыл емес пе? Иә, шабайыл ғой бұл енді. Қостатпа есебінде айтылады бұл енді. Иә. Ал енді мынау құйысқан дейді мінекей. Балалар қарап ал, көріп алыңдар, мынау құйысқан деген осы мінекей. Бұны не үшін тағатынын айта кетіңіз аға. Бұл енді тағатын себебі құйысқан ер тоқымды атқа алдыға жібермес үшін. Иә. Білдіңіз ба? Мынау құйысқан. Шабайыл дейді ана, шабайылды бұда ер тоқымды алдыға жібермес үшін тайларға салды, үлкен атқа салынбайды шабайыл. Өмілдірігі бар. Ай, ай. Алты жасымнан бастап атқа міндім. Осы көп әкеше әкем солай үйреткен, көзімді ашқан жылқы мінескен адаммын. Сондықтан жылқы жағын өзім жақсы көремін, жылқы баласы. Төс айыл тақпай, а, көрпеден кейін тағасыз ғой. Оны жаңағы мынау өмдірген жаңағы фазендте қалып қапты. А, шаруашылығыңыз бар ма өзіңіздің? Иә, фазендте ақасы мал шаруашылығы. Енді ауылдың жастары бұрынғыдай емес қазір. Атқа бейімделіп келе жатыр бұрынғыдай. Үйреніп келеді, иә? Бұрын аттың не екенін білмейді. Мына балалар қазір осы бір екі жыл болды. Ауылыңыз кішкене тартасыз ғой, қазір алып кетеді. Иә. Асау үйретіп жүр, иә? Асау үйретіп мына балалар. О. Қанша оқисың сен? 11 оқимын. 11 оқисың ба? Мынаны қазір беліңіз жібермейсің ба? Жоқ. Осы бала үйретті ме мынаны? А. Осы бала үйретті. Е. Ал енді кім мінеді? Қайсың сен ба? Кел, ана қамшы. Ал оны қамшы қолға алып.
Ana çılbırdı kolunu. Buna uyanda ne kızı? Biz asomalga. İyi. Yeah. Asomalga buna nokta salmayın. Buna da arkana salam bitkini kızıp kütet alalım. Evet, evet. Noktan. Noktan buna da arkana kütet alalım. Alayım, balanı özü verin mi? Beresen sen, görsün beni. Oldu. Birinci ret mi tutturan yok, özü bastab yürütken ökün. Alacaksın yol basın o. Basın yürütedik o. Ya basın lan, burbana. Kıtığın getirip. Ya, bana o. Andasında milip durmasan, bana bu bir iki akıret milgen mal özü. Sen kaçan minesin? Minip yürüsün be, sağan tayıp olmayı kaldı. Evet, caksın. Ağıldarınızda gelip, ауылдын тыныс тиршилиги менен таанышып келгенбиз. Ауылдагы агайын деген багдарлама Жетисуу арнасынан. Энди ары карай уруксат болсо биз ауылды аралайк. Рахмет, өзүңүздү көрүп кап бурулганыңызга. Жакшы ал. Үйрөтөрүңүз көп болсун ага. Мал чарбачылык кой. Үйрөтөрүңүз көп болсун дейм. Жакшы ал. Жидели аулы Шалгайда жаткан ауыл экен. Энди ошо ауылды башкарып отурган ауыл акимине келдик. Акимчилигине. Акимге кирип ауылдын жөнүн сурайк, халыктын кал жагдайын билейк. Ассаламу алейкум ага. Кирге болома? Калыңыз калай? Жакшы, сактарыңыз калай? Бул Талоорондон келдик, Жетисуу арнасынан ауылдагы агайын багдарламасы сиздердин ауылдарыңызга конак болуп, ауылдын тыныс тиршилиги менен таанышсак деп ат басын бурдук. Жакшы, кош келипсиздер. Жалпы ауылдын жагдайы калай? Ал акыбал халыктыкы жакшымы? Ауыл турумдарынын жалпы әлеуметтик жагдайы жакшы. Энди Жидели ауылы өзү Жидели ауылдык округунда Жидели ауылы орак Tıvatır, yani Koçkarva yedi mekendleri mekendiydi. Onun yanındayı halkımız var. 293 tütün var ağılımızda. Çalpa ağılının yedi mal çarbaşlığımdan aynalsa da kasperlik bir iş kullanadı. Kazır yedi mal bas, arı gara, 5000 arı gara var. Onun yanındayı koyu işki var. 1100 çılpı balası var. Ağılda 72 şar oğuzalığı var. O, biraz şar oğuzalık var ikim var. Çalpa ağıl tırımları cumsuz emez. Осы шаруа жалдықтарына жұмыста орналасады, жаңа жұмыс орындар ашылады, жер алып ел мал шаруашылығымен айналысуда қазір асыл тұқымды мал өсірумен шұғылданып жатыр. Бірнеше шаруа жалдықтары субсидиялық мемлекеттік көмекті пайдалануда. Кәсіпкерлік дамыту мақсатында биылғы жылы Айхан шаруа жалдығы 4 200 000 несие алып, Балқаш кредит арқылы соны өздерінің шаруасын ары қарай дөңгелетіп жатыр. Бір кәсіпкер наубайхана ашып отыр. Ауылымызда 11 дүкен бар, техникалық жөндеу орталығы бар, тағы да кірпіш құю цехы бар. Енді ауылымыздың жалпы енді негізгі құрылыс саласына келер болсақ, бізде енді аудандық жоспарға сәйкес елді мекенімізде бірнеше көшеміз асфальтталған. Бақтырыл Бесекбаев атындағы көше, Жамыл Жабаев көшесі, Неспаев көшелері соңғы жылдары осы асфальтталды. Келесі жылға Иманбек көшесіне асфальт салынғалы жатыр. Ауылда су құбыры жұмыс істеп тұр. 7,5 километр ауыл тұрғындары жалпы таза ауыз сумен қамтылған. Келесі жылдары бізге жаңадан су құбырын тартуға бюджеттен қаражат бөлініп жатыр. Өткен 2018 жылы дәрігерлік амбулатория соғылды жаңадан. Мәдениет үйіне былтырғы жылы ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді 7,5 миллион теңгеге. Енді осы 2021 жылға Жидели орта мектебіне күрделі жөндеуге ақша бөлініп отыр. Енді сол мектепте бізде спорт үйірмелері бар, соның ішінде аудан көлемінде көп ауылдарда бола бермейтін, бізде қазақ күресі жақсы дамыған, демеушілердің көмегімен матрас алып беріп балаларға күресетін кілем сол жерде үйірмеде 20-25 бала күреспен қамтылған, қазақ күресі. Қазақ күресін кәдімгі дамытып жатыр. Иә, ауылымызда мысалы мынакей 7 жыл қатарынан аудан көлемінде, облыс көлемінде осы мереке күндері, күз айларында бізде қазан айының соңғы аптасында жылда мынакей 7 жыл қатарынан аудан көлемінде қазақ күресінен жасөспірімдер арасында жарыс өтеді. Соған қатысатын аудан көлемінде балаларымызға
демеушілік жасайтын осы Бейсебек Мұратбек деген азамат бар, осы күресті дамытуға үлес қосып жүрген. Енді сол үйірмедің балаларының жұмысын көрсетейік. Жүріңіз барып көрейік. Дайындық өтіп отыр ғой. Спорт залында бізде қазақ күресінен дайындық жұмыстары жүргізді. Үйірме балалар. Қазір соны шәкір абылай тренер. Ассалаумағалейкум. Қалыңыз қалай? Жақсы амансыз. Шүкір амансыз. Сен ауылдағы ағайын бағдарламасы. Сен жаңа. Өзім шәкір абылай Сәбитұлы. Осы ауылда қазақ күресі жаттықтырушысымын. 2013 жылдан бастап. Осы қазақ күресі үйірмесін ашып, осы жерде балалармен жұмыс жасап жүрміз. Аллаға шүкір, дайындығымыз жақсы, балалар жақсы, өсіп отырмыз. Жоғары деңгейде, қазақстандық республикалық деңгейде де балаларымыз шығып отыр, алғашқы балаларымыз бар. Мәселе айтып өтсек, Кәрібай Ержан, Джужиев Тимур, Сейдахмет Сырым және де осы жерде студент болып оқып бітіріп кетсе де, бүгінгі күні Алматы қаласында оқып жүр және де демалыс уақытын пайдаланып бүгінгі залда жаттығу өткізіп жатқан дәрігер Ердос. Ол да Қазақстанның жүлдегері. Ана жақта сабағын онлайн өтіп жатыр, жаттығуын осы жерде өткізеді. Жаттығу осы жақта өтіп жатыр, қазақша кіреді. Және де кіші балаларымыз бар, аудандық, облыстық деңгейлерде, қалалық біріншіліктерде орын, жүлделі орындардан көрініп жүрген. Жақсы, болашақ дегенде алла бұйырса Қазақстан барысы, әлем барысына да көтерілеміз деген жоспарымыз бар, ойларымыз бар. Соған әрине оған жету үшін біраз тер төгу керек, біраз еңбек керек дейсіз ғой. Мына жерде қазір біраз көрсеткіш көрсеткен балалар да жүр ғой, иә? Иә, әрине. Біреуінен сұрайсаң, келе ғой. Қал. Қал? О, ассалаумағалейкум. Қалайсың? Қалай дайындығың? Жақсы ма? Жақсы. Қалай жүлдеге жүлделер алып жатсың ба? Иә. Қанша жыл болды күреспен айналысып жүргеніңе? 2012 жылы күрес үйірмесіне қатыстым. 2017 жылы Талдықорған қаласында облыстық турнирден жүлделі орын. Жүлделі орын алдым. Жүлделі орын алдым. 2019 жылы Алматы қаласының қалалық турнирден жүлдегер орын алдым. Жүлдегер болдың. Енді сен оны анау облыстың бәрін бірінші орын алып келе жатқанда саған аудан түк емес шығар, иә? Қанша салмақта күресіп жүрсің сен? 26-29. 26-29. Мына жерде қазір осы ауылда сенде өзі қарсыласың бар ма? Мықты деген келе жатыр ау мынау деп. Әй, жоқ қой, ә? Сен өйткені облыстан орын алып жүрсің ғой. Жақсы, келешекте қалай? Кім боласың енді осы? Осы спортты жалғастырасың ба? Иә, жалғастырамын. Олимпиадаға барып, қазақтың көк туын желбірету мақсатың ғой сенің. Сол себепті қатысып отырсың, иә? Жақсы, армандарыңа, мақсаттарыңа жете бер. Ал енді неңді жалғастыра бер жаттығуыңды. Көрейік сен қалай күресетініңді. Қазір балалар енді қандай приемдар жасайды? Қазір өзім айтып түсіндіріп өтіп кетейін сіздер. Балалар ортаға. Так, Елдос келе қойш маған. Қазақ күресінде жақсы әдістің бірі жамбасқа алу әдісі. Жамбасқа алу қазақ күресінде ең бірінші. Сол қол захват жоғарыдан ұстаймыз, оң қол захватын жоғарыдан ұстаймыз. И адам кішкене стойкадан ең кейінгі болады. И адам крест. Адамды өзіңіз тартып аласыз, көтересіз және де тағы бір рет. Адам тартамыз, көтереміз и захват тастаймыз. Ауылымыздың жалпы әлеуметтік
Экономикалык жагдайы жакшы. Жылда бир көшөгө асфальт салып, Бактыгуров Бесекбаев атындагы Жамбыл Жабаев атындагы көшө, Улуу Отан согуш ардагерлеринин атында Эспаев Нармамбет атындагы көшөмүз бар. Энди маданият үйүбүз осы өткөн жылы агымдагы жөндөөдөн өткөрүлдү. Күрдөлү жөндөөдөн келеш жылы өтөдү. Энди мына ауылдын мештинде осы ауылымыздын демеушилери согуп берген 2011 жылы ауылдан чыккан азамат соккан. Осы мештин коршоо мисалы осы жалпы ортал саябактын коршоонун баарлыгын ауылдын түрөктөрү өздөрүнүн күчү менен жасап берди. Мына Улуу Отан согуш ардагерлерине арналган мына монумент тасты да осы 20 жылдык кездешүүлөрүндө балдар согуп берген болатын. Азыр мына маданият үйү иштеп тур ма? Я жумуш иштеп тур. Энди сайлап алдын науканына дайындык жүрүп атыр жана осунун ичинде өлкө таануу мурайжайыбыз бар. 90 жылдыкта ачылган. Сонун көрсөтөйүн сизге. Түрүңүз көрөйк. Кол өнөр буюмдарыбыз бар. Өлкө таануу мурайжайында кол өнөр буюмдарыбыз бар. Эми көп болмосо да жаңадан жыйнаштырып жатырбыз. Ал толук эмес кой. Толук эмес, я. Жана осы ауылыбыздын тарыхына арналган стендтерimiz бар. Ошондо эмгек эткен азаматтар жайлы. Ошо ауылдан чыккандар, я, Улуу Отан согушунун ардагерлерине арналган стенд. Ошо мурайжайдын кире берисинде. Кире беремиз ба? О! Эмгек майталмандары. Эл башкарган азаматтар дейт. Я, ошо стендтер болгон ауылыбыздын 90 жылдыгында жасалган болот. Барлыгы ошол жерде иннеп тур. Мына үлкен залдары кой, э? А, мында экен го өлкө таануу музейи. Кирип көрөйүн. Саламатсыздарбы? Ассаламу алейкум ага. Халыңыз калай? Ден саулугуңуз калай? Жакшы, аман. Аралап көрүп жүрсүңбү? Бул кісі бізде ауыл ақсақалдар алқасының төрағасы, бізге жиі келіп тұрады. 1991 жылдан жекешелендіру басталғаннан кейін ауылда шаруа қожалықтары құрылып, бүгінгі таңда ауылымызда 82 шаруа қожалығы жұмыс істейді. О, үлкен кәдімгі үлкен ауыл дейсіз ғой. Үлкен ауыл, иә. Кезінде осы ауылда совхоз кезінде 17 мындай ірі қара болған, ет совхозы болған. Ет өндіру жөнінде. Енді қазіргі уақытта сол мал шаруашылығымен айналысып жатыр, негізгі бағыт. Ауыл жалпы жақсы екен ата. Көрдік, иә. Міне, құрметті көрермен, міне өздерінің ауылдарынан шыққан Кеңес одағының батыры, Қазақстанның халық қаһарманы Бейсекбаев Бақтыораз деген кісіге арнап, осы ауылдың тумасы Әли Сқабай арнайы кітап шығарған екен. 100 жылдығына арнап тұрып. Міне, жиделі ауылында көрдік, тыныс тіршілігімен таныстық. Енді келесі сіздің ауылыңызда жолыққанша, сау, саламатта болыңыздар.